Тасқыннан зардап шеккен өңірлерге Қазақстан халқы ассамблеясының тигізген көмегі аз емес. Аймақтардағы бірлестіктер жылу жинап, оны азаматтарға жіберді. Мұны ассамблеяның өткен сессиясы отырысында мемлекет басшысы да атап өткен болатын. Қазір бізбен тікелей байланысқа Түркістан облыстық өзбек этномәдени бірлестігі жанындағы ақсақалдар кеңесінің төрағасы қосылып отыр. Зұпархан мырза, қайырлы күн. Апат кезінде барлығы бірігіп, жан-жақты ынтымақ танытты, ал сол бірлік деген ұғымның мәнін жастарға жеткілікті деңгейде насихаттай алып жатырмыз ба? Қайырлы күн, құрметті көрермендер, Қазақстан халқы ассамблеясының кезекті 33 сессиясы тақырыбының өзі өте маңызды. Бірлік, жасампаздық, өрлеу. Президентіміз ең алдымен сессияда еліміздің бірнеше аумағында су тасқыны салдарына еңсеру үшін жүргізіліп жатқан жұмыстарына атай келіп, бұл мақсатта Қазақстан халқы ассамблеясының атқарып жатқан жұмыстарын атап өтті. Қазақстан халқы ассамблеясының жүректен жүрекке атты акциясына мемлекетіміздегі барлық этномәдени орталықтары қолдай отырып, су тасқынынан зардап шеккен бауырларымызға гуманитарлық көмек көрсеткендігі үшін өзінің шынайы ризашылығын айтты. Мемлекет басшысы қоғамда барлық ұлт өкілдеріне бірдей жағдай жасайтын орта қалыптастыру маңызды екенін айтып өтіп, Қазақстан халқы ассамблеясының мемлекеттік органдармен, парламент және мәслихаттармен қарым қатынасы жақсарта түсу керек екендігіне атап өтті. Қасым жомарт Кемелұлы Тоқаев ассамблея жетекшілеріне мемлекеттік шешім қабылдау, реформаларын ілгерілету ісіне белсенді қатысу, этноәлеуметтік шиеленістердің ошақтарының анықтау, олардың алдын алуға баса мән берді. Президентіміз тапсырма берді. Түркістан қаласында президентіміздің тапсырмасына негізінде Түркістан қаласында достық үйінің құрылысы қарқынды жүруде. Ағымдағы жылдың қазан айында ашылу жоспарлануда. Келешекте жаңадан құрылған достық үйі бірліктің, ынтымақтың, этносаралық татулықтың орталығы болуға сенімдіміз. Сессия барысында мемлекет басшысы Түркістан облысының жұмысыны мақтады. Мақтап қана қоймай, басқа аймақтардың Түркістан облысының үлгі алып, тәжірибе алмасуға шақырды. Президентіміздің бұл сөзі бізді рухтандырады. Еліміздің бірлігі, қоғамдың тұрақтылығы үшін жұмыс жасауға ынталандырады. Президентіміз өз сөзінде мақсатымыз бабалар аманатына адал болу, Қазақстанның болашағын бірге жасай отырып, әділетті Қазақстан құру деп халықты шақырды. Өз сөзінде мемлекет басшысы су тасқынынан зардап шеккен бірде бір отбасы мемлекеттің көмегіз қалдырмайтығын атап өтті. Зұпархан мырза, сұхбатыңызға рахмет. Жаңалықтарымызды ары қарай жалғастырамыз.